Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Мен де номер 86-шы мектеп гимназиясынамын, Ғабит Мүсірепов атындағы. Менің тақырыбым математика пәнінен стандарт емес есептерді шешу. Бағдарлама 2025 жылдың 4 ақпанында қалалық сараптамалық кеңестің шешімі бойынша оқу үдерісіне енгізілді. Бағдарламаның мақсаты тапсырманы талдап және ойын жинақтап тұжырымдай алуы, шешім қабылдау, бағалау, жүргізу, логика мен интеллект арқылы сызба есептерді жақсы шешуді және салыстыруды үйрену, оқуды өмірмен байланыстыруға көмектесу, оқушының ойлауын, есте сақтауын, қиялын, тапқырлығын дамыту, бәсекеге қабілетті математикалық сауатты тұлға тәрбиелеу. Яғни бұл бағдарлама 5-ші сыныпқа арналып отыр. Бір сағаттан 7-сіне 34 сағатқа. Бағдарламаның міндетіне келетін болсақ, яғни алған білімін өмірде болашақта қолдана білу, есеп шартын талдап, салыстырып, сұрыптау, логикалық ой, өріс, сөйлеу, жазу мәдениеті түсініктерін қалыптастыру, өзін-өзі бағалауды сыныптастармен қарым-қатынас жасау, қолданатын әдістер мен стратегиялар тиімді таңдау. Бағдарлама өзектілігіне келетін болсақ, бағдарлама оқушылардың оқуға деген жауапкершілігін арттырып, өзара көмек пен жолдастық, талап қатынастарын қалыптастырады. Бағдарлама оқушылардың ғылыми ойлау саласын, өз бетімен ізденіс дағдыларын, шығармашылық қасиетін жетілдіреді. Математикалық тапсырмаларды зерттей отырып, оқушылардың ой өрісін дамытып жетілдіруге арналған сан түрлі есептер мен оларды шешу тиімді әдіс тәсілдерін қолдануға негіз болады. Бағдарламада қымызы көрсетілген. Қымызда жаңағы бағалау критериялары, дескрипторлар қойылды. Енді үлгілерін көрсетті, қосымша есептер берілді. Әрине тест, сұрақ жауап көрсетіп, жаңағы қалыптастырушы жиынтық бағалау жүргізуге болады. Енді күтілетін нәтиже келетін болсақ, заңдылықты дұрыс қолдануды игереді оқушы, 5-ші сынып оқушылар үшін. Ерекше әдіс тәсілді тауып, амалдар қолдануды меңгереді, сызба жұмыстарын дәлдік пен тиянақты орындайды, өздігінен білім алу, өзіне деген сенімділік артады, бәсекелестікке, зерттеу жұмыстарына дайын болады. Математикаға қызығушылық қалыптасып, жеке қабілеттері артады, танымдық қызығушылығы дамиды деп күтілетін нәтиже беріп айтып отырмын. Бағдарлама өте сәтті жазылды, қолданыңыздар. Мазмұндық бөліміне келетін болсақ, жаңағы типтік бағдарламаға жаңағы қалыптастырып жазылды. Бірінші бөлім натурал сандар, яғни бірінші, екінші бөлімшеден тұрады ол. Екінші бөлім жай бөлшектерге қойылды. Үшінші бөлім жай бөлшектерге амалдар қолдану. Төртінші бөлім мәтін есептер. Бесінші бөлім жиын. Алтыншы бөлім кеңістік фигуралардың жазбалары және жетінші бөлім қорытынды. Бұл жерде 34 сағатқа арналған мазмұндық бөлім көрініп тұр. Енді бағдарламада айттым, қымызда үлгілерінде есептер бәрі көрсетілген және қосымша есептерді бердім. Соның ішінде бір-екі есепті айтып өтейін. Бір адам бақшадан алма теріп алды. Бақшадан шығу үшін оған 4 есіктен өту керек болды. Есіктің әрқайсысына алмалардың жартысын тартып алатын қаһарлы күзетші күзететін. Ол адам 12 жаңағы алма алып келетін адам 12 ғана алма әкелді үйіне. Күзетшілер сонда неше алманы алып қойды дейді. Енді бұның шешуіне келетін болсақ, яғни әр есіктен өткен сайын алма саны 2 есе азайып отырады. Яғни 4 есік болғандықтан бастапқыда, яғни 4 есік болған соң 2 есе азайып отырғандықтан қалған алманы 12-ні 4 рет 2-ге көбейтіп шығамыз. Сонда барлығы 192 алма болған. Ал күзетшілер соның 180 алмасын алды. Өйткені ол үйіне 12 алма ғана апарды. Жақсы, келесі бір есепті қарастыратын болсақ, саябақта бір қатарға ағаш аллеясы отырғызды. Бір жылдан кейін көрші екі ағаштың арасына тағы бір біреуі отырғызды. Бір жылдан кейін тағы да бір көрші екі ағаштың арасында біреуі отырғызды. Сонда 1197 ағаш бар деп бастапқыда қанша ағаш болды деген есеп берілген. Бұл есептің жауабы да сіздерде қосымша үлгіде бар. 300 деген жауап бар. Енді қорыта келетін болсақ, оқушыларға есептердің шешімін табуда міндетті түрде дербестікті қамтамасыз ету керек. Қатесіне көз жеткізуге, дұрыс шешім іздеуге мүмкіндік беру қажет. Стандартты емес есептер шешудің әдістерін, тәсілдерін түсінуге көмектесу қажет деп есептеймін. Рахмет, назарларыңызға рахмет, қолданыңыздар.